Сіздермен болған мен Сака, достар. Бүгін менің қасымда Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Асыл, және де бүгін біз лутбокстар ашу күні. Біз әпкеміздің аккаунтындағы Лутбокстарды ашатын лутбокстарды боламыз. Ашатын боламыз. Мерей KZ деген аккаунт. Біріншісі неге кірген емес, профильға. Ой, бай, профиль. Сквад мәсе. Так, мәше, бізде неше, 37 лутбокс бар екен. Осының бәрін ашамыз. Мына іште Набор. Наборлар бар екен. Наборлар жинап жатырмын. Наборлар жинап отыр ау деймін, Иә. ә? БТС-дан жүрмек. Кеттік ал. Ашамыз, ә? Аша. Қаншадан ашады, сен мына көмектесіп жатады қасымда. Қаншадан ашамыз, айт. Так, дай, біріншісін мен ашайын. Да, ей, жоқ, айтса, айтсай. Дай, бірінші біреуден ашайық та, біреуден. Ей, біреудің аштық ал. 7 күнге нормально бірақ. Нормально, нормально. О, Түсті ма? не? Да, жоқ, 7 күнге сондай екен ғой. Обновление. Дай, қайттан. Тағы да. 7 күн. Тағы 7 күнге. Болады. Окей. Кеттік ал. Калаш 11 бар. Калаш Қаншадан бар. ашамыз? Калаш. Ей, калаш купили, ну. Так, седен дұрыстап, достар. На, Еее, айналдырып жатырмын. мынаны ашамыз ба? Мынаны ашамыз. Бүлдірген бірақ, ә? Иә, бір. Так, Так. скор, Екіден ашайық та, давай, екіден, екіден. Скорость 2 екен. Кетті, екіден ашайық, давай. Иә? Иә. Скорость. Екеуін де аша берейік. Не қоямыз? Калаш. Калаш, калаш, калаш бұда алынбапты. АВМ алыныпты. Мына загрузка бар, толтырып. Мә, обновление деген мал болып қалды ғой. Мынаның бәрі толтыру керек. Аша тұрайық оған дейін. Опа! Е, мын. Е! Тоңғайып отыр. Кетті, ашамыз, ә? Иә. Магазин бұда скорость 2. Минус екен. Петух не алып тұрсың мына жерде? Ана отырған жақта. Петух емес қой, М5 қой. Петух. М5. А, иә, MP5 деген ғой, петух. Петух бағана деген ғой. Мә, ФАМАС ашып көрейікші. Е, зор ғой. Өзінде қашан алғанын өзім де білмеппін оны. Қашан Өзім алған жоқпын айтпақшы. Әпкем. Өзім қалай өзім. Алтау, Іштен ашайық, алтау, іштен, алтау, іштен, алтау, іштен. алтау. Алтау ма? Да, үшеу сен аш, үшеу мен ашайыншы. Опа. Окей. Кетті. 9% Дай сен атты. ашал. Аштық. Қоймақ қоямын енді. Скин бар емес пе бұның өзінің? Мына ашып көреміз, ә? Ашып отыр. Кетті, ашайық та. 11-ден сразу ашамыз да. Давай. Сканер. Сканер. Ема. Сканер толтырып Мынау ше? Сұр, Да, ә? ашайық, ашайық, ашайық. Қаншадан? Екеу. А. 4 күнге. Мынау не, Мынау мынау ше? не астындағы? Калашыны. Мынау петух айтпақшы. Е, ма. XM8 зор. Ашамыз, ә? Зор екен. Екеуден сразу ашайық. Яху, түсесің ба? Түспейді вообще да. 4%. Мына калашты ашайық. Қаншадан? Ей, үшеуін бірден ашайық. Бір жарымда. Сен не түсірмейсің маған? А? Түсіріп жатқан жоқсың ғой. Қаншадан ашамыз? Екеу. Ой, мә. Ой, мә. Мынау ше? Зор, ә? Бә, мынау тайниский ғой. Төрттен сразу ма? Екі, екі. Қоя берсін. Ә, анау лутбокстың бәрі қашан тез ашып болсақ қой. Так, короче, мына М40 менде бар еді ғой. Мегалогический. Мен аккаунтым, достар, банға кетіп, біреу ұрлап, сондай быт болды. Аккаунт жоқ. Ағасы айырды. Иә. Так, так, тұра, мынаны ашамыз, а? Әдемі мынау. Жоқ, осы тұрамыз. Зор ғой, зор, зор. Кіре тұр, осы соғым дейді. Опа. Кеттік, қазір қаншадан ашамыз? Төртеу бар екен. Так, төрттен сразу ашайық. Достар, бізде о алынса да бәрібір алып жатырмық, өйткені. Ана Маған- сіздерге видео қызықты болсын дейтін ниет қой бізде. Да, кеттік, мынаны ашамыз, а? Бұ да бар ғой. Аша бер, бәрібір. На, на, ашайықшы. Мә, мынау қандай катализм емес пе? Вот это поворот. Это қаншадан ашамыз? Оны үшеуін сразу ма? Жоқ, 13 емес. Так, Так, төрттен ашайық бірінші. төртеу. Свет. Окей. Е, бай, резко. Сразу мына бестен ашамыз. Бір не түсіріп алу керек енді. Бірден ашамыз. Вообще түспейді. Тағы біреу. 7 күнге. Да, енді сразу екеуін. Давай, түс, түс. Е! Түсіріп алдық. Че там? Че там? Е. Осыны жасаңыздар, қайта алсаңыздар, түсуі мүмкін сіздерге де. Давай, осыны қайтадан істейміз ба? Осылай. Е, бұл бар ғой. Жоқ. Бар екен. Міне тұр ғой. А, бар екен. Қой, бір оны ашып қойдық. Мынау да бар менде. Е, Хэм 8 түсіріп алайықшы, Хэм 8. Хэм 8 Жоқ, жоқ. 8 зор шығу осы. Иә, осы Хэм 8 зор. Кет, ашамыз ішінен. Дай, екіде бірінші Дай, бір. бірден. Е, енді базар. Емпи, базар жоқ. Енді сәл жол болып жатыр жол. Екі, екі, екі. Нормально, нормально. Нормально, нормально, нормально. Нормально, екі Үш күнге. пайыз, 3% жинадық. Біреуін ақ түсірдік, навсегда. Е, мынау, мынау. Петух, петух кеттік, петух. Бірінші давай. Екіден ашамыз. Е, Жоқ, мынау пайда бар мен. Аша салайық бәрібір, кеттік. Бар екен ғой менде. Е, осы менде, менде деп қала беремін ше, вообще так. Біз өзіміздің аккаунтымызды мен, мен. Мен, мен деп отырмыз вообще так. Мынаны ашамыз да? Зор, ә? Зор екен. Давай. Дай, біреуін мен, біреуін сен. Давай. Дай, біреуін мен ашайын. Давай. Мә, юмпы неге деген бар бұл жерде негізі? Сол ғой. Давай, дровардың өзі нормально, хотя бы. Нормально екен. 24-24 сағатқа түсті. Өлтірем бүгін, бүгін ше. Не бait мынау бар екен, мынау, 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 мынау. Мынау ма? Иә. Қойшы, мынау. М ашамыз. Е, Е, 7 күнге. Кет. МК түсіріп алдық қой, короче. Мынаны ашамыз, а? Осыны ашайық. Бір, екі, үш, кеттік па? Кеттік. Аш, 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 аш. Так. 3% жинадық. Бұдан нормально. Давай. Бәрі Қазір бір үш, мықтысы ашайық, бір мықтысы. Қай жерде, қайсы бір жерде мықты негізі? А, Мынау бар. мынау, мынау олдский. 30 ма негізі? Иә. Кеттік, оны күте тұр, бұны Жоқ ашпай екен қояйық. как раз. Кеттік, ашамыз а? Біреу ғана бар енді бұл жерде. Бір, Екі. екі, үш, бас. Бас, бас. Түт-түлу. Ой. Бә, бір. Мені, мен жақта. Ня, ня. Не, мынаны аша салайық так. Қой, бір ашып қой, не Аша пайдасы? салайықшы, аша салайық. Сканеріміз сканерді опырамыз қазір. А, души. Жинап алыпты ғой, иә. Е, мынау скар, е. Бар екен ғой, прикинь. Бар ғой. Мынау да бар, мынау жоқ. Е, бait, осыны ашайық. 14 еще, 14, кеттік па? Дай, дай. Кеттік. Так, дәл тактика. Төртеу, төртеу. Жоқ, төртеу. Түспеді. Түсмеді қой осылай ше. Төртеу. Бесеу. Жоқ, бесеу емес, Бесеу, екеу. бесеу. Екеу, екеу. Екеу. Енді бесеу. Тез айтып отыр. Енді бесеу, енді бесеу. Енді бесеу ма? Иә, енді бесеу. Біреу, енді біреу. Енді біреу. Жоқ, енді біреу, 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 біреу. Біреу ма? Екеу. Иә? Енді соңғы екеу. А, енді давай. Блин. Түспеді. Бірақ нормально, бір талай күнге Нормально, түсірдік. нормально. Бір талай күнге Толтырып алдық, түсірдік. толтырып алдық. Мынау 32 мынау ше? түсірдік. Бар ғой. Мынау ше? Зор ғой. Алтауы бар екен. Кеттік, А, алтау. Үшеу, үшеуден ашайық. Жоқ, жоқ. Үшеуден. Екеу, екеу ашамыз. Біреу, Екі күнге, 2 күнге, 2 күнге түссе. біреу. Жоқ, біреу, біреу, біреу. Бір екеудің ашасың. Кеттік, ал дағы ең соңғы екеуінің өзің аш. Түспеді, бірақ нормально. Түспеді. Біз бәрін нормально дей береміз. Бәрі поздравляем десе, шок болып қуанып отырамыз. Нормально, нормально, нормально. Мына МК-ны ашайықшы. Бір түрлі екен, бірақ кет, аша салайық. Иә. Кім ашады? Кет, Сулифа. Аша. Сулифа. Мен. Бір лифа. Мында енді АМК-ны ашамыз, а? МК. Бірақ менде бар Е, негізі. айтпақшы, мына жерде біз бір не ала алатын едік қой. Ана жерден бір Иә, иә. ей, тұра тұр, қайда? Алып тастадың ба? Алып тастаған міне. Алып тастапты. Алып тастағаннан кейін кеттік. Тук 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 дейміз. 12 ақ лутбокс. Мә, 35 лутбокс. Жоқ, 12 ақ түрі қалды десей. Бір, әйтпесе көп әлі. Лутбокс. Иә, 12 ақ түрі қалды. Тамағым сәл сәл ауырып тұр. Иә, Екеуміздің тамақтарымыз ауырып тұр. Мозды жеп жеп. Мә. Скар Купидон бар ғой мынада ше. Кет, мынаны ашамыз, а? Иә. Ой, күшті сияқты. Түссе, түссе. Вообще да уже тек қана катализм ғана түсті ше. Иә. Әлі біреу там. Мынау кетті, ашамыз, ә? Мынау бар екен. Екеуі де шықты. Спас түседі. Қалай біліп қойдың? Айттым ғой. Кет, мынау кажется, ашып көреміз, ә? Бұл бар екен. Аша сияқты бәрі бар болса да, жартысы бар мына жерде, мына жерде неге ше. Сканер. Сканер. Мына МК-ны ашпай ақ қояйық енді. Мына жерде барлығын ашпай ақ қояйық. Мынау да бар, мынау да бар, мынау да бар, мынау да бар, по идее, иә. Па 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 па. Мынау жоқ екен. Осы менде так. Жатыр, мынау бар ма? Аккаунтымда. Мынау жоқ екен, прикинь, бәрін түсірсек, кайф қой. Мынау бар ма? Жоқ, мынау жоқ екен. Жоқ. Мынау, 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 мынау менде, мына екеуі де менің аккаунтымда барлығы. Кайф, мынау бар. Иә. Қоян, жыртиған қоян, прикинь. Екеуінде екі пакет, екеуінде екі попыткадан түсіргем. Төртеу болған менде. Как раз мынада да төртеу екен. Кеттік па, ашамыз да? Иә. Екеу екеудің ашайық, давай, иә. Да. Иә, түс, түсші. Ой, Е. екеуі түседі. Давай эксперимент деп. Иә, баспай қой, кетті, аяшы. Давай открыть. Екі. Открыто. Ох, төрт. То бопты онда, достар, сау болыңыздар. Ей, Енді. тоқта. Енді дос, сау болыңыздар дей берейік енді, жартысы бар ғой менде. Енді ары жағын біраз көрсетсек. Ару, жо, е, е, енді ана адамдар, Мына МК адамдар бар. болмай ма? Адамдар? Қандай адамдар? Адамдар, адамдардың киімдері. Киімдер не қыламыз оны? Бір киімдерін ашу, адамдарды ашпаймын. 14 мыңге нан түсіріп алдық. Урон 1, точность 2 екен. И мынада урон. А мынау ше, зор болса қойсайықшы, иә. Мынау жақсы ма? Мына скорость. Скорость, мынау урон дальность. Мынау, мынау жақсы, мынау жақсы, мынау мынау түрінен әдемі екен. Мынау урон бір екен, мынау урон да бір, екеуі де почти бір. Дальность. Дальность екі екен, скорость. Мынау тез оқтайды, тез оқтайды. Мынау урон екі екен. Точно емес қой. Тоқта, Дальность. тоқта. Мынаны да көре салайық. Урон екі, базар осында қазір зор пайда. Гроза, гроза, гроза. Және фамасымыз. Фамас. Мынау скорость екі, дальность бір, перезарядка екі, анау урон. Е, сенде андай нелер бар ғой, айтпақшы ше, эволюциялар бар ғой, сол эволюцияларға кіріп көрейік. Екі бақ қой менде эволюция. Мен менде дей беремін, менде вообще так. Мынау бір осы М8, сосын Бұл барып М8 дамыту керек ше, дамыту керек. Е, сенде бар ма екен ақы осы М8-дің несі? Жетіні. Жоқ, вообще. Осы М8-дің эмоциясын алуға болатын жетіде. Күшті ғой мына. Так. Кобра. Дыңгу, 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 дыңгу. Что там, не істейміз? Ана, БТС аша салшы. Қойшы, ашпаймын мен дей беремін вообще так. Айтпақшы, достар, бұны, бұл не істейміз? Бұны аккаунт. Бұл аккаунтты бізге әпшеміз Берді? Так, кірді. Значит, берді ғой, берді аккаунтты әпшеміз. Эмоция. Так, эмоцияларды көрсетіп кетейік. Так, неше эмоция бар екен, а? 22 эмоция, 27 ма, неше? 27 эмоциясы бар. 27 эмоция. Ей, мынандай нелерге шығыпты. Жүрек бар, базар жоқ. Осы анау деген сәл сәл осының бәрін ашу керек сол. А, Біле, иә? киімдерді. Е, маған мынандай аут киім бар екен қызға. Достар, енді сау саламатта болыңыздар. Ал ендеше сау болыңыздар. Сау болыңыздар, всем пока.